болып тұр, байқап тұрмыз. Дегенмен бір қазір аяқтаймыз, бірақ бір сөздің реті келіп тұр. Ол мына ауданымызды көп жыл басқарған Жаңаорған ауданының құрметті азаматы, сыр еліне танымал қайраткер Сәмет Дәлдебаев ағамызға сөз береміз. Қадірлі халайық, құрметті жаңаорғандықтар, туыстар, достар. Бүгін енді мына көбірек сөйлейтін уақыт болып тұр, бірақ енді сол азатпауға тырысайық. Енді ең алдыменен айтайын деп тұрғаным, мына бүгінгі тіршілік, бүгінгі үлкен ұлы іс, халық айтқан, халықтың даналығы айтқан, ешкімде, еш нәрседе, еш уақытта ұмытылмайды деген бар емес пе? Міне сол халықтың даналығын бекітіп, нығайтып тұрған тіршілік болып тұр деп мен есептеп тұрмын. Бұл тіршілік әсіресе енді мына қазіргі жүргендер көзі тірілерден бұрын ол дүниеге өткендердің ішін қажет болды ма деп тұрмын мен. Өйткені тіршілікте өзі адам баласы пенденің пендешілігі сонда ғой, өзі қадірін білген бе, бірінің бірі қадірін біле бермейді ғой тіршілікте. Ал енді осында азғантай уақыттан бері мен келгелі мына ескерткішті көріп, монументті көріп, оның жазуын оқып, көп деген осы істің басында біз енді алғашқы кезінде болмасақ та, бірақ осы облыста сол кезде еңбек еттік. Осы 40 жылдан бергі әңгіменің басы, кейінгі жалғасы, одан кейінгі осы кезге дейінгі аяғы көп азаматтар есімізге түсіп жатыр. Міне осы үшін қажет екен деп тұрмын мен. Ал енді осы жолменен енді мына ұлы жол ғой, барлық уақытта ел халық жүреді, барлық уақытта сондықтан да сол бұрынғы өткендерді, осы түгіскен массивін игеруге үлес қосқандарды барлық уақытта есіне алады ғой деп ойлаймын. Сондықтан да мен мына ең алдыменен тағы да осы ұйымдастырушы азаматтарға, ауданның басшыларына үлкен рахмет айтқым келеді. Ал енді бір екі моментті айтып кетуге тура келіп тұр. Бірінші енді мынау анау 1965 жыл деп жазылып тұр басталуы. Әрине әрбір істің, оның ішінде күрделі істің алдыменен идеясы өзі 15 жыл бұрын басталады. Оның қағазы кешегі Совет үкіметінің тұсында да, ол қай кезде де қағазы кемінде бір 5 жылдық бұрын басталады ұлы үлкен істердің. Сол уақытта міне сол қағазының басталып жүрген кезінде, мәселенің көтеріліп жүрген кезінде Закен марқұм Мұсаханов аудандық ауыл шаруашылығының бастығы, мен де анау Тереңөзек ауданында ауыл шаруашылығының бастығымыз, облыстық жиналыстарға тұрақты түрде қатынасамыз, облыстық партия комитетінің бюросына қатынасамыз. Зәкең барлық уақытта облыстық ауыл шаруашылық басқармасына келгенде сол түгіскен мәселесін қозғайды да жүреді ғой. Енді ағамызға кейде әзілдеп күлеміз, Зәкең енді түгіскенді бастайды қазір деп күліп қоямыз. Ол кезде енді мен кейін осы ауданға келіп 10 жылдың үстінде еңбек ететінімді қайдан білейін. Міне сол Зәкеңдер осында сол барлық идеясында бастап, ұсынысын да жалғастырып, әрі қарата іске асуына жаңағы ғапекең айтқан Мұстақым Біләлінің талай бюросында осы түгіскен мәселесінің әңгіме болғанына куәміз. Ол кісінің барлық уақытта қолдағанын осы соның куәсіміз, әңгімесінің куәсіміз, бюроның талай қаулы алып атқанының куәсіміз. Ал енді сол жаңағы анау 65 жылдың аяғында, 66 жылдың басында ауданға аудандық партия комитетінің бірінші хатшысы болып Шәкең Шаймерден Бакиров келді. Мен енді кейін мына Әмірші деген азамат бар Жаңақорғанда, мынау 58 жылдан бастап ауданның бірінші басшысын 35 жылдың ар жағында сол қасына жолдас болып жүргізуші болып келді. Әмірші айтады, сонда осы жерден жол жоқ. Оны енді екінің бірі біле бермеуі де мүмкін. Жаңа мына Шәкең айтып отыр ғой, енді Майкішеңде отыратын біз деп. Майкішең емес, мәшинеде осы жерде мына қайықтан бері қарап өткеннен кейін барлығын тастап, ол сөзді ұят жоқ қой, тек трусимен ғана отырамыз дейді екеуміз де. Вот топырақ сондай, батпақ сондай,
bir yelde mekenge jakındagan yerde arktın jakasına oturup juunup köylüğümüz ben şalvarımızda gana kiyip alatın edik deydi. O şakengdir mineki solay eñbek etken ol kezde massiptin igerilüü kezeñi mekanizatorlar jumış jasay. Ol da endi ömirdegi närse koy onu. Sonda her bir merekenin altında mekanizatorlar ketip kalsa merekege bir 10 gün jumıs toktap kalat. Son üçün, son toktatpa üçün, mekanizatorlardı jibermek üçün ekskavatorçilerdi, buldozeristerdi sonun her kaysına anau basından bastap beri karata şakeng artına bir iki jaşık arak salıp alat eken her kaysına bir bötelkeden podarkı mınau sağan erteng merekeñ men dep kuttuktap kolunu alıp betinen süyüp rahmetin aytıp keledi eken anau mäz bolup ol meyramda da demalısta da barmağına kepildi eşkayda ketpeyt sol jumısın istey beret ot sonda sol jumıs bitsin dep şakeñdir osılay eñbek etken eken mine sol өткен еңбек еткен еңбегі сіңген азаматтарға мынау тағзым етеміз. Мынау енді кейін біз еңбек етсек сол ағаларымыздың еңбегін әрі қарап жалғастырдық. Оны енді мынау біздің ұрпақ әрі қарата одан әрі қарата жалғастыра береді. Сондықтан мына елге мен үлкен құт береке тілеймін. Мына түгіскендік азаматтарға үлкен табыс тілеймін. Өсіңіздер, өркендеңіздер, барлық уақытта осы қуанышты тойға келетін болайық елге. Қадірлі ағайын, мол бүгінгі салтанатымыз жаңа айттық, біз жылда осы түгіскен массивінің арқасында біз ауыл шаруашылықтарының көлемін көбейтіп келатырмыз. Соңғы 3 жылда 2 есеге жоқ бидайдың көлемін көбейттік. 5500 гектар бидай егіліп тұр. Сол бүгін алғаш орақ басталайын деп атыр. Облыс әкімінің шарасына сәйкес бүгін ауданымызда облыстық семинар өтуге тиістігін сол семинардың алғаш шарасы есебінде мына монументті ашып жатырмыз. Сондықтан қазалыдан бастап Жаңаорғанға дейінгі бүкіл ауданның делегациясын осында қатысып тұрған облыстық басқармалар менен облыстық департаменттердің делегациясын басқарып келген облыс әкімінің орынбасары Бағдат Мұхамедов мырзаға сөз береміз. Құрметті ағайын, мына бүгін ауданда осы түгіскен алқабында елеулі бір оқиға болып тұр, біз соның куәсі болып отырмыз. Мынау Келінтөбе мен Қыркеңсенің арасында 30 мың гектар алқапты инженерлік жүйеге келіп тегістеп, соны мынау ел игілігіне ел пайдалануға берген мына ағаларымыздың біздің замандастық оның бер жағындағы замандастарымыздың еңбегіне солардың осы жерге сіңірген теккен теріменен жасаған еңбектеріне қойылған бір белгі деп түсінеміз мына монументті. Енді жалпы осы монументтің торнаманың өзінің орналасқан жерде мына үлкен жолдың бойында бұл да жай болмаса керек, себебі мынау осы елге келген адам осы жолдың бойымен жүріп осы монументке көз салып осы монументтің мәнін, оның мағынасын оны түсініп және осы кейінгі ұрпақтар мысалы осы ағаларының жасаған осы алқапқа сол жерді келешек пайдалануға да бір үлкен бір жауапкершілік беретін сияқты. Енді қазір осы 30 мың гектар алқаптың өздеріңіз білесіздер, жаңа аудан әкімі де айтып кетті, соның пайдалану жағдайы жылдан жылға жақсарып келе жатыр. Оның бер жағында мынау еліміз елбасының саясат қолдауыменен саясатыменен алдағы осы биылдан бастап 3 жыл ауыл жылы болып жатыр, ауылды түлету жылдары, дамыту жылдары болып жатыр. Осыған орай мынау жасалып жатқан іс шарада тұспа-тұс келіп отыр. Енді ауылға қазір жасалып жатқан көмектер, оған бөлініп жатқан қаражаттар баршылық. Сонымен қатар осы түскен алқабын тиімді пайдалану, оны арман қарай құнарын жоғалтпай арман қарай дамыту мына қазіргі біздің осы ұрпақтың қазіргі жастардың міндеті, олардың жауапкершілігі деп білеміз. Енді осындай түгіскен алқабын осындай жағдайға келтіріп осындай еңбек жасаған мына ағаларымыз жаңа сөйледі, осы ағаларымызға үлкен рахмет айтамын. Сонымен қатар енді
келешек осы жерді пайдалану, оны жаңаға айтылды ғой, халық игілігіне тиімді пайдалануға байланысты жақында ғана жер кодексі қабылданды. Сол жер кодексі де осы осындай іс-шаралар жасауға үлкен өзінің септігін тигізеді. Осы уақытта да жұмыс жасалатын болады келешек. Ал енді бүгінгі мерекелеріңіз сіздер үшін бұл үлкен мереке, барлығымыз үшін мереке. Мерекелеріңіз құтты болсын. Ауылда, осы ауылдарда және ауданда егін біттік мол болсын. Осы игерілген Түгіскен алқабы тек қана елге игілік пайда әкелсін. Соған тілектесмін, рахмет.